Бұл шоколадты өзге елдің адамдарына, болмаса өзге елде жүрген қазақстандықтарға берсең, қатты қуанады. 25 қазан бізде Республика күні. Соның қарсаңында біздер өзіміздің елдің адамдарының реакциясын көретін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ассалаумағалейкум! 25 қазан бізде Республика күні ғой. Бұл сізге, мейрамыңызбен! Аман болыңыздар! Аман болайық, бір болайық бәріміз. Мейрамдар құтты болсын. Рахмет, аман болыңыз! Бұл сізге, мерекеңіз құтты болсын! Бұл да сізге. Бәрі аман болсын, аспанымыз ашық болсын. Рахмет, сіз де аман болыңыз, мереке құтты болсын! Рахмет, саламатсыз ба? Сізге, бұл да сізге, мереке құтты болсын! 25 день Республика, это вам, с праздником! Это тоже вам. Что вы желаете? Казахстану? Да. Мира, добра, процветания. Спасибо, с праздником вас! Спасибо большое. Благодарю. 25 октября День Республики. Что желаю республике? Да. Процветать, вперед. Алға, алға, Алға. Казахстан, да. Все, мы С праздником! Мы все родные люди, и казахи, и русские, должны жить в мире и улыбаться друг другу. Спасибо вам. С праздником вас! Спасибо. Сізге, күштеп шай ішіңіздер. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Рахмет. Күшті ма? Мейрамыңмен! Бұл сізге, берекеңіз құтты болсын! Амансыз ба? 25 қазан Республика күні ғой бізде. Мынау сізге, бұл да сізге, күштеп шай ішіңіз. Бар жақсылық тілеймін. Жаңа рахмет, жақсылықта жемісін көріп жүре берейік. Әмин, рахмет, береке құтты болсын! Құрметті оралдықтар, құрметті қазақстандықтар, баршаларыңызды 25 қазан Республика күнімен шын жүректен құттықтаймыз! Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын! Барлық адамдардың реакциясын байқадыңыздар, барлығының тілегі елдің тыныштығы екен. Сондықтан еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын! Мереке құтты болсын!